Здравствуйте, ребята! Если желаете увидеть мои следующие видеоуроки, подписывайтесь на мой канал. 39-й урок «Мячи играем, здоровье укрепляем». Доппен ойнаймыз, денсаулықтан нығайтамыз. Ты будешь учиться рассказывать стихотворения по опорным картинкам, сопоставлять предложения с картинками, использовать в речи глаголы. Упражнение первое. Послушай отрывок из стихотворения. Өлең жолдарынан үзінді тыңдаймыз. Мой веселый звонкий мяч, ты куда помчался вскачь? Красный, синий, голубой, не угнаться за тобой. Я тебя ладонью хлопал, ты скакал и звонко топал. Ты 15 раз подряд прыгал в угол и назад. А потом ты покатился и назад не воротился. Покатился в огород, докатился до ворот. Помчался вскачь, шаба жөнелді. Теперь задание. Назови действие, которое совершал мяч. На какой вопрос они отвечают? Доптың іс-қимылдарын білдіретін сөздерді ата. Қандай сұрақтарға жауап береді? Например, мысалға, мяч скакал. Доп секірді. Что сделал мяч? Доп не істеді. Мяч скакал. Доп секірді. Точно так же вы должны остальные слова найти самостоятельно. Қалған сөздерді дәл осылай өздеріңіз табасыздар. Второе. При поддержке учителя попробуй по картинкам-схемам рассказать стихотворение по порядку. Мұғалімнің көмегімен суреттегі схема бойынша өлең жолдарын рет-ретімен айтамыз. Опиши мяч. Какой он? Напиши в тетради. Доп қандай? Суреттейміз. Дәптерге жазамыз. Например, мысалға. Мяч какой? Веселый. Доп қандай? Көңілді. Мяч какой? Красный. Доп қандай? Қызыл. Точно так же вы должны найти остальные слова самостоятельно. Қалған сөздерді дәл осылай өздеріңіз табасыздар. Выпиши из текста предлоги. Мәтіннен предлогтарды теріп жазамыз. Упражнение 2. Рассмотри картинки. Придумай название каждой. Суретті қараймыз, әрбір суретке ат қоямыз. Например, мысалға, первый. Веселый мяч. Көңілді доп. Второе. Игра в мяч. Доппен ойын. Остальным картинкам придумайте название сами, самостоятельно. Қалған суреттерге өздеріңіз ат ойластырып қоясыздар. Какие глаголы подходят к игре с мячом? Выбери нужные. Қандай етістіктер доппен ойынға сәйкес келетін сөздерді таңда. Бросает, лақтырады, ныряет, жүзеді, ловит, қағып алады, идет, жүреді, катит, айналдырады, прыгает, секіреді. Напиши эти слова в тетради. Осы сөздерді дәптерге жазамыз. Например, мысалға, какие слова подходят к игре с мячом? Қай сөздер доппен ойынға сәйкес келеді? Что делает с мячом? Бросает, доппен не істейді, лақтырады, ловит, қағып алады. Еще что делает? Катит, айналдырады, правильно. Еще прыгает, секіреді. Правильно, запишите эти слова в тетради. Осы сөздерді дәптерге жазамыз. Упражнение 3. Послушай и четко проговори за учителем название спортивных игр с мячом. Доппен ойнайтын спорттық ойындарды мұғалімнің соңынан тыңдап, соңынан еріп айтып отырамыз. Футбол, волейбол, баскетбол, водное поло, мотобол, пушбол. Упражнение 4. Напиши предложение по образцу, пиши красиво. Үлгі бойынша сөйлемді жазамыз, әдемі жазамыз. Я люблю разные игры с мячом. Мен доппен ойнайтын әртүрлі ойындарды жақсы көремін. Упражнение 5. Прочитай предложение. Сөйлемді оқы. Чем они отличаются? Қандай айырмашылық бар? Санат и Айбек что делают? Играют в футбол. Санат пен Айбек не істеп жатыр?
футбол ойнап жатыр. Санат и Айбек что делали? Играли в футбол. Санат пен Айбек не істеді? Футбол ойнады. Санат и Айбек что будут делать? Будут играть в футбол. Санат пен Айбек не істейді? Футбол ойнайды. Что дают детям игры с мячом? Доп пен ойын балаға не береді? Ответьте на вопрос. Сұраққа жауап береміз. Запомни, глаголы изменяются по временам. Есте сақтаймыз. Етістіктер шақ бойынша өзгереді. Настоящее время, осы шақ. Что делает, что делают? Не істеп жатыр, не істеп отыр. Прошедшее время, өткен шақ. Что делал, что делали? Не істеді. Будущее время, келер шақ. Что будет делать, что будут делать? Ол не істейді, олар не істейді. Теперь еще раз посмотрим на упражнение 5. Чем они отличаются? Қандай айырмашылық бар? Первое предложение. Вопрос. Что делают? Это настоящее время. Бірінші сөйлем. Сұрағы. Не істеп жатыр? Осы шақ. Второе предложение. Что делали? Екінші сөйлем. Не істеді? Прошедшее время. Третье предложение. Что будут делать? Не істейді. Бұл келер шақ. Не істейді. Енді не істейді. Здесь глаголы стоят в 3 разных временах. 3 түрлі шақта етістіктер тұр. Урок окончен. До свидания.